Яу және йоудың қандай айырмашылықтары бар? Давайте сол туралы сөйлесетін боламыз. Бізде яу деген ол яғни төртінші тонда тұрған иероглиф керек деген мағынаны білдіреді, ал йоу деген это бар деген мағынаны білдіреді, яғни үшінші тонда тұрған иероглиф. Енді бұл иероглифтерді барлығы шатасады. Кез келген Қытай тілін бастаған кісілердің барлығы шатасады. Бірақ мен өзім шатасып көрмеппін, өйткені керек пен бардың екеуінің айырмашылықтары бар. Мысалы, егер де оларды біз негатив формда использовать ететін болсақ, мысалы мей йоу болады. Мей деген бізде отрицательный частица жалғанады йоуға, ал яуға бұл яу жалғанады. Мысалы, о яу чу кафе дейтін болсақ, яғни мен кафеге баруым керекпін. О бұл яу чу кафе болатын болса, мен кафеге бармайын, яғни бармау керекпін. Йоуға келетін болсақ, мысалы мен айтуыма болады, о мейо шоуджи, менде телефон жоқ, я. О йоу шоуджи, менде телефон бар. Яғни біреуіне мей, біреуіне бұл жалғанады. Біреуі керек, біреуі бар деген сөз. Бұл жақта шатасатын ештеңе жоқ. Тек қана сіз, яғни ауыз бұлшықеттеріңіз бұл дыбыстарды айтылу жолын жақсы есте сақтап қалу керек. Яғни сіздер Қытай тіліне қызығатын болсаңыздар, достар, менің арнама жазылыңыздар, және өте қызықты ақпараттар салынатын болады. Қытай тілі үйрену барысында және курс туралы ақпаратты сіздер жекеге жаза аласыздар.